Ассалому алейкум, қадырлы телетамашагойлер. Ассалому алейкум, азиз көрсетуіміздің ықлас пентлері. Білесіз, ауыз біршілік, бір-біреуге болған хүрмет, келешекке деген сенім заманласыларымызды ұлы мақсетлер жолында бірлестірмекте. Осы елдің қайсы бір жерінде болмайық, адамлардың әрекетлері көзді қуантады. Қайсы тарауды алып қарамайық, жетіскерліклер ізінен жетіскерліклердің болуы халқымызға мұнасып абадан тұрмыс дәуірі екенін тастиқлайды. Осындай абадан тұрмыста жасап атырған барлық заманластарымызға мазмұнлы өмір, бақытлы мәуірет тілеп, бүгінгі Ассалому алейкум Қарақалпақстан көрсетуінің екшембі санын назеріңізге ұсынамыз. Мархамат, тамаша етім. Арал машқаласын дүния жәмиетшілігі әлі қашан глобалдық машқалалардың бір сипатында танылған мемлекетіміз басшысы Шавкат Мирзияев 2017 жыл 19 сентябрьде Бірлескен Милеттілер Шөлкемінің бас ассамблеясының 72-ші сессиясында шығып сөйлеген сөзінде дүния жәмиетшілігінің ітібарын және бір мәрте Арал машқаласына қаратты. Арал дарты, Арал машқаласын халқымыз әлі қашан өзінің дарты деп қабыл етті. Президентімізде осы регионда жүз беріп отырған апатшылықтың ақыбетлерін жұмсарту, әмде сол жердегі экологиялық шариатты жақсылау бойынша үлкен жұмысларды әмелге асырып отырды. Әмде осы жұмыслардың әр бірі үшін біздің халқымыз үлкен мінеттаршылық сезімдерін білдірмекте. Бұл халық өтмеште де, әзіргі күнде де барлық машқалаларды жеңіп, келешекке деген сенімін жойтпай отырғаны бұл үлкен бір өрнек болып табылады. Халқымыз әне ұсындай сабыр тақатына жараса, олардың өз сыйын аяған жоқ, яғни Арал теңізінің суы азайған болса да, ол жерде шексіз байлықтарымыз бар. Әлбетте, Мойнақ районындағы үлкен жетіскерліклерді сөзбенен айтудың өзі қиын, үлкен жаңаланулар болып атыпты ол жақта, раожланулар болып атыпты, ол жақтағы халқымыз үлкен қуанышларға бөленбекте. Әлбетте, Қарақалпақстан халық жазушысы, журналист Мұратбай Нызанов Мойнақ районында болғанда ол жақтан құрық айтуды қалемей көрсетуіміз үшін ол жақтағы жаңалықтарды репортаж сұхбатында таярлап жіберді. Демек, қазір тамаша көлерімізбенен біргелікте осы репортажды тамаша етеміз. Әлкіні шеге ауылындағы Көксу көлінің бойында өткен пресс-клубта дәстепкі шыққан ысқыважынадан шыққан судың атырапында көлілер пайда болғанлығы, бұндай ысқыважынаның саны 12-ге жеткенлігі хақында қап болған еді. Міне біз бүгін осы көлді өз көзімізбен көру үшін келдік. Бұл Мойнақтан 220 км шамасы ұлыма Нөксістен есаплағанда 450 км шамасында жайласқан Возрождение атауы, хақатын айтқанда Арал теңізінің ең эпицентрі болса керек, аппақ тұзбен қапланған атырапы. Бұл жерде қатар екі скважина бар. Мынау екіншісі, бұндан сәл 50-60 метр бұл жағында бірінші скважина. Екі скважинадан тынбай су ағып тұрды. Мына екі темір науадан түсіп төменге қарап ағып көл пайда еткен. Көлдің шамасы осы жерден қарағанда 10-15 гектар шамасында бар, бірақ әзірше әмі жерді толық жасырмағанда, бірақ су кем-кем жайылып кетіп атырды. Енді бұл басына, скважинаның қасына шөп ап кеп қойған екен, оның кейін құслар үшін жем ап кеп қойған, құслар келеме, хайуанлар келеме деген мәністе болу керек. Бұл әзірше ондай белгі көрмедік. Келген-келмегені хақында. Біз бірақ осы жерге келемен дегенше Возрождение атауы бұл. Возрождение атауына көтерілгеннен бастап шамасы 30 километрдей жолда өткенімізде жауынның сулары, соның менің бірге көп-көмпек болған шөплік шамасы 1000 гектардай. Көк шөп бар екен, біз айттық сол жерде, егер бұл жерге әкеп 10,000 қой баққанда, егер жазда қурап қалатын болмаса, бұл жерде шаруашылықтар ожыландыға болады екен. Егер бір 10,000 қой менен 10 шөпан болса, көшіп келеді. Мынадай ысқы важиналарды елем жақыннан тартса,
Бәлкім бұл жерге келбем су ішуге болады. Біз мына қуанып отырмыз, мына дұзды жасырып сулар шығып отырды. Келешегер ұсы су тынбай аға берсе, қалған 12 скважинадан осындай су ағып тұрған болса, біз арал толмағанмен аралдан ұшатығын шаң тоқтайды. Мына дұздар ериді. Бұл демек келешекте біздің экологиялық жағдайымыздың жұмсаруына алып келеді деген сенімге ие болып отырмыз. Біз арал текесілігінде су қазы басылап атырмыз. Бұл біздердің әзір үшінші скважинымыз. Бірінші скважина шағала бірден су берді. Секундына 7 литр. Екінші неміз возрождениеден болды. Өрден 3 секундына 5 литр берді бірді. Ал енді бұл үшінші скважинымыз әзір. Бұл да әзір 161 метр болды жауойымыз. 110-нан бастап жер қатламы босап басылады. Енді бір үмітіміз 200 метрге дейін қазамыз. Су шығады деген ниеттеміз Құдай қаласа. Біз арал шегінсе де инсан шегінбейді деген ұран астында 4-ші январда өткен пресс-клуб мәжілісінен кейін арадан 2-3 күн өткеріп келген едік. Сонда 20-25 градус суықта түрлі валяетлардан келген механизаторлардың істеп атырған мейнетлерін көрдік. Оларға хармасын айттық. Міне арадан 3,5 ай өтіп, сексеуілдер көгіре басылапты. Енді жаңа көгірген әлем, жаңа туылған нәрестедей, оғаным қамқорлық керек, қорғау жұмыстары керек. Әзір міне Мойнақ тоғай қожалығының қызметкерлері осы жерде механикалық қорғау жұмыстарын атқарып жатыр екен. Оларды қамыстан тосық істеп жатырды. Бұның пайдасы қандай, не үшін, қанша уақытқа сенеді, сол хақында осы қожалық қызметкерлерінің бірінен сұраймыз. Енді біздер әзір мына жерде өзіңіз көріп тұрғандай питомник егіп жатырмыз. Келешекте бұл жерден нәл алу үшін осы теңіздің астында жергілікті жерден де бұрын нәлді басқа жақтан әкелетұғын еді, онсын су бар жерлерге егіліп солардан нәл алып әкелетұғын едік. Әзір біз мына практикада осы жергілікті жерде су әкелу қиын жерде өсіруді тәжірибеде өткеріп жатырмыз. Мінекей өзіңіз көргендей міне қарып тартып егіп жатырмыз. Әзір мына механикалық қорғау істеп жатырмыз. Құм көшкісін ұстау жөнінде. Енді мына еккен нелерімізді кешегіде қатты дауыл болып, әзірім көріп тұрсыз, дауыл болып тұрды. Бұндан да күшті дауыл болды. Бұның тамырларын ашып кетті дауылдың себебінен. Енді біз әзір мына шиден неғылып 3-4 арасына тағы жаңағыдай қорғау салып жатырмыз да, самалға тосық ретінде түбін ашып кетпеу үшін. Енді мына өзіңіз көргендей өсіп тұрды тұқымнан еккенлеріміз. Мінекей мына нәлден еккенлеріміз бар, олар да бөртіп жатырды. Бұлар қанша уақытта бойы көрінеді, үлкейіп? Күзге дейін енді бойы онша өспейді де, бір әстен өседі бұл жерде. 5-10 сантиметрде өсіп қалады. Енді мына нелеріміз жауынгершілік жақсы болса, биіктігі бір 20-30 сантиметрге барып қалады. Құмды іркетін дәрежеде болу үшін неше жыл керек болады? Құмды іркетін дәрежеде болу үшін 3-4 жылда іркіп басылайды, ондан кейін бір 5 жылда тоғай болып, тоғай фондына қабылдауға болады. Қарақта ғана су шығып тұрған скважинаның басында тұрып, бұл жерге құстардың келгені келмегені хақында белгі көрмедік деп айтқан едік. Біздің осы қапымызды естіп қойғандай, бұраулаушылардан шыққаннан кейін, аз ғана жүргеннен кейін ақ алдымыздан сексеуілдердің арасында қонып отырған 4-5 тырна кездесті. Біз дәрхал машинадан түсіп оны бақылап бара басладық. Оператор жерден тұрып, пикаптың жоғарысына шығып оларды суретке ала басладық. Құстар бірақ не дегенмен сезімтал.
біздің операторымыздың шөкелеп тұрған камерасын мылтық деп ойлады ма, астақырын көтеріліп арқа қарай ұшып кетті. Әлбетте бүгінгі келген бес тырна ертең 50 болып келер. Ертеде мергендер қайрауға бір ғаз байлап қойып, ғаздар тодасын шақырады екен. Сол сияқты бұл бес тырна ертең 50 болып келер, арғы күні 100 болып келер. Қайткенде де аралда енді құслар базары пайда болады деген сөз. Көкті естілсе тырна хауазы, қайта жазылажақ мойнақ баязы, саратан шілдесі, қыстың аязы, кейін шегіне жақ енді мойнақтың. Келешегі айдын болжап байқасақ, дұзлы шанға қош алер айта жақ, алтын сазан айдынына қайта жақ, шан шәукеті келер енді мойнақтың, деп қысқа репортажымызды ұсынымынан жұбақлаймыз. Мұратбайға рахмет айтамыз. Әлбетте Мойнақ районында болып жатқан жаңалықтар, өзгерістер тек Мойнақ районы халқы үшін емес, әлбетте бұл барлық халықтар үшін де рахметлі. Дұрыс айтасыз, Айбек. Демек, әр бір инсанның кеулінде қандай да бір жақсы ниет болса, әлбетте ол әмелге асады. Себебі біздің халқымызда жақсы ниет еткен еді. Осы Мойнақ районында үлкен жетістіктер болады деп. Міне, қазір өздеріміздің көзімізбен көрдік. Ол жақтағы жаңалықтарды біздің тамаша көлеріміз де, Мойнақ халқының өзі де үлкен қуанышларға бөленбекте осындай жаңалықтардан. Демек, қадірлі телетамаша көлер, көрсетуімізді дауам еттіреміз. Қазір Наргиза Балтабаева біз ден уақыт сұрап тұрды, себебі интернет хабарларын тамаша көлерімізге жеткермекші. Демек, нәубетті Наргиза Балтабаеваға береміз. Мархамат, біргелікте тамашалаймыз. Ілім, пан, техника рауыжланған бұл дәуірде күнделікті тұрмысымызды социалық тармақларсыз көз алдымызға келтіре алмаймыз. Ассалаумы алейкум. Интернет хабарларының нөбеттегі санын нәзеріңізге ұсынамыз. Президентіміздің еслеу һәм қадірлеу күніне таярлық көру һәм оны өткеру ләжлары хаққындағы қарарына муапық, екінші жер жүзілік ұрысқа Өзбекстаннан кетіп, женіске өзінің үлкен үлесін қосқан һәм ұрыс қаһарманы болған ветеранлардың атларын мәңгілестіру мақсетінде өздері толып өскен көшелерге олардың атлары беріледі. Ұрыс қатынасушыларының толып өскен көшелеріне олардың атларын беру бойынша тиісті іс-әрекеттер әмелге асырылады. Үкімет қарары жойбарына муапық, 1 майдан басылап Өзбекстан жоғары білімлендіру мекемелеріне құжет тапсыру процесі басылануы ежелестірілген. Енді қалеген мүлле жоғары білімлендіру мекемелеріне құжетлерді өздеріңіз жасау орныңыздан ұзақласпай, мемлекеттік қызметлер орайлары арқалы яки үйіңізден шықпай, MyGov.uz порталы арқалы жіберу мүмкіндігі жаратылмақта. Махалле паспаны лауазымы сапластырылды. Хүкіметтің айырым қарарларына өзгеріс һәм қосымшалар кіргізілді. Бұл хақында әділлік министрлігі хабар берді. Қарарменен профилактика инспекторының жамаат тәртібін сақлау бойынша жәрдемшісі мемлекет қызметлеріне тиісілі болған басқа қызметшілер тізіміне кіргізілді. Президент қарарменен махалле паспаны жамаатшілік түзілмесі басшылығы лауазымы тамамланып, оның орнына профилактика инспекторының жамаат тәртібін сақлау бойынша жәрдемшілері лауазымдары енгізілуі себепті хүкімет қарарларына да өзгерістер кіргізілді. Өзбекстанда қызлар үшін неке жасы өзгерді. Президент Шавкат Мирзиёев тарапынан тасдиқланған қарарменен қызлар үшін неке жасы 17 жастан 18 жас етіп өзгертілді. Өзгерістер 2019 жылдың 1 сентябрінен басылып күшке кіреді. Бұл хаққында әділлік министрлігі хабар берді. Естіп өтеміз, қазір шаңырақ құру үшін ең кіші жас, жігіттер үшін 18, қызлар үшін 17 жас етіп белгіленген. Сіздерге жеткермекші болған интернет хабарларымыз минусылардан ібарат еді. Келесі рубрикаларымызда социалық тармақлардағы ең соңғы һәм қызықлы хабарларменен сіздерді таныстыруды дауам етеміз. Көркем өнер саласының ең ірі жанрларының бірі музыка бүгінгі күнде тез пәтпенен раважланып, композиторлар тарапынан жаңадан жаңа қосықлар дөретіліп, әрбір ватандасларымыздың жүрек төрінен орын елемекте.
Бүгін студиямызға сондай жас композиторлардың бірі Жамил Чаршембті мұрат еткенбіз. Жамил, студиямызға қош келіпсіз. Әлбетте, Жамил әр бір талант иесі сондай бір көркем өнер тарауына кіріп келгенде, оның со көркем өнердің ырауыжлануына нелер дұр себеп болады. Сіз осы көркем өнерге кіріп келгеніңізде, мәселен, сізге нелер түрткі болды? Не үшін осы тарауға қызық қалғансыз? Ең бірінші осы көркем өнер тарауына, яғни музыка тарауына қызыққаным бұл өзім әкем болса керек. Себебі ол да музыка өзі музыка тарауына оқи алмады, бірақ қызығатын еді қатты. Өзі тарш етіп қос айтуға қызығатын еді. Мен содан өткен болса керек, өзі музыканы мектебіне жетіліп апарып, ұстазларымызға тапсырған. Бірінші мен өзім Қашқар бабында оқып тәлім алдым. Бірінші ұстазым Нажимов Махмут болды, Шоманай районлық номер 13-ші санлы балалар музыка һәм көркем өнер мектебінің оқытушысы. Мен сол жерде Нажимов Махмуттың қол астында Қашқар бабыдан сол жерде 5 жыл дауамында тәлім алдық, жақсы бақаларға оқып. Енді содан кейіншелік сол музыкаға қызығушылығы тарауын қызыққаннан сол тарауды дауам ету мақсатында Нөкіс мәдениет һәм көркем өнер колледжіне 2003 жылы қабыл етілдім. Бұл жерде де сол Қашқар бабын тереңірек үйрену мақсатында ұстазымыз Ерниязов Базарбайдан тәлім алдық. Сол оқып жүрген дәуірде көптеген концерттерге, сонымен қатар көрік тамаларға қатынасып, һәм де бір өзіме бір ниет етіп қойылдым. Әттеге сол мектепте оқып жүрген дәуірлерде кітаптардан қарап композиторлардың өмірбаяндары хақында қатты қызығатын едім. Содан болса керек кеңшелік сол композиторлық дүретушілігіне қызыққан. Колледжде оқып жүрген дәуірде халық сазы бөліміне оқып жүрген болсам Қашқар бабы бойынша. Сонымен қатар музыка теориясына да қатты қызықтым. Сонымен музыка жазу сырларын үйрену мақсатында ұстазымыз Ұлыбек Абдуллаевадан қосымша тәлім ала бастадым. Сонымен қатар сол музыка теориясы бөлімінде көптеген ұстаздарым болды. Қазіргі сол жерде бірге істесіп жатырмыз. Сол ұстаздарымызбенен оқып жүрген дәуірімізде сол әңгімесі дұрыс жөнелесіп көрсетіп, сол музыка тарауына, музыканың сырларын үйретуге әңгімесі теңдей үлес қосты деп білемін. Сонымен қатар кейіншелік музыка көркем өнер колледжін бітіріп болғаннан кейін 2007 жылы Ташкент мемлекеттік консерваториясына оқыдым. Енді бұл жерде сол Қашқар бабым дауам етпей, сол өзімнің қызыққан тарауыма, яғни композиторлық бөліміне оқуға кірдім. Мен бұл жерде бірінші композиторлық бойынша ұстазымыз Өзбекстанға қызмет көрсеткен көркем өнер қайраткері Мұстафа Бафаев болды. Мұстафа Бафаев сонымен қатар профессор, оқытушы, әмде сол композиторлық барған дәуіріне баса композиторлықты терең әр түрлі тарауларды, әр түрлі жанрларын терең үйретуге әрекет етті. Өзі ұстазымыз айтатын еді, композиторлықты ешкімді үйретіп болмайды негізі. Бірақ сол композиторлықты тек қана жүйелес беруі мүмкін деп. Әркімнің ол ішкі дүниесінен келіп шыққан алда жазу керек деп неларын еді. Сол инсанда қандай да бір ұқып болу керек бәрібір. Сол ұқыпты сезген шығар ұстазларымыз жүда әр тарапыма білім беруге әрекет. Мен өзіме жүда қызығатын едім композиторлық тарауына. Мен әзіргі күнде мен сол композиторлық бойынша көптеген конкурсларға да қатынастық. Сол Өзбекстан көлемінде көптеген орындарды алдық. Сол бірақ елеге дейін сол композиторлық үстінде ешқашан ол тоқтама бір композитор. Өзі үстінде шегі жоқ. Өзі музыка тарауының шегі жоқ. Қанша үйренген сайын ол өзім теңізге, океанға теңетемен оның шегі көрінбейтін. Себебі ол бір үлкен бір дүния деп тұрамын. Ең дәстүр жазған музыкаңыз ақында айтып бере аласыз ба? Ең дәстүр қайсы шығармаға жазғансыз? Мен өзі колледжде оқып жүрген уақытта дүретушілігімді бастағанда бірінші шығармам сол фортепиано үшін соль минор прелюдиясы болды. Консерваторияға, мәселен, композиторлық факультетіне кіру үшін тайырлық керек қандайды. Сол тайырлықты тайырлану басқышында бірінші соль минор прелюдиясынан бастадым. Сонымен қатар тек қана ол бір шығармамен барлық болмайды. Ол жерге фортепиано үшін шығарма болу керек, бір вокал шығармасы болу керек, яғни қосық яки романс.
сонымен қатар қандайдыр халық музыкасын қандайдыр инструментке, саз аспабына қайта істеп апару керек болды. Әр қандай музыка тыңлаушының өз-өзінің жүректеріне орнамайды. Тыңлаушыны ең дәстеп сол музыкадағы образының шын мәнісіндегі сәулелендірілгендігі, яғни кең ашып берілгендігі қызықтырады да. Дәстеп, сіз нама жазған уақытта көбірек нелерге тұр бересіз? Негізі тарихта көп композиторлар болған. Өзі тарихтың өзі еліклейді композиторлардың қайсы шығармалары терең мәнде жазылған, қандай нелер. Мәселен, өзі композиторлар бөлінеді. Мәселен, классик композиторлар, барокко дәуірі композиторлары, емес, романтизм дәуірі композиторлары. Классик дәуірін алатын болсақ, мәселен, Гайден, Моцарт, Бетховен, дүнияға белгілі композиторлар. Не сол композиторлар, олардың сыры неде? Мәселен, әрбір композитордың өзі бір стилі болады. Мәселен, стилі, яғни классик дәуірінің композиторлары, сол биік шыңына жеткен, классик сезім ағымының шыңына жеткен, сол музыкаларды әпуайы халықтың жүректеріне жетіп барған. Мәселен, мен өзімнен келіп шығатын болсақ, бір музыка жазатын болсам, сценарийін бірінші өзіме елестетіп аламын, көзім алдында қандай нелерден басталамын. Өзіңізге бейімдестіріп аласыз. Қандай не, бір кішігірім бір сценарий болу керек, қалеген музыкада. Ешқандай бір тек қана техникада немесе неден бір болса, ол халықтың жүректеріне жетіп бармайды ол музыка. Себебі бәрібір қандайдыр образды суретлеп беру керек біріншіде, қандайдыр уақияны суретлеп беру керек. Мәселен, апуайы қосықты алатын болсақ. Апай қосық, ең апай тұр, әзіргі дәуірімізді қосық жанры жүді рауажланып кетті. Эстрада қосығы, сонымен электронның музыка жүді көп кең тарқалды. Өзіміздің қарапат композиторларын алып қарайтын болсақ, мәселен, бұрынлары, мәселен, қосықшыларымыз, мәселен, Дауытбай Қайымовтың, мәселен, қосықларын естігіз. Әзіргі күнге дейін халқымыздың жүректеріне бұндан кейін әмелі алады. Жүді бір сапалы шығармалар болған, себебі оларды ақиқи композиторлар жазған. Мәселен, Марқа Баяға Жемратов, яке Кенесбай Абдулаевлар, мәселен, Ғайып Демесейін, әмесі болсып профессионал композиторлар есапланады. Сонымен қатар, әзір күнгі көп жүлкімен телевизиялерді, немесе радиолардан естемін, интернеттен қалып көремін. Қосықшыларымызды, мәселен, айтып отқан қосықларына сөздеріне өзім ұялып кетемін, мәселен. Бір сөзді 10 мәрте, 20 мәрте қайталайды. Мәселен, ол нәрсені қанша қайталаған сайын ол көпшілік ойлайды, бір жақсы қосық болды, өзілерінше жақсы қосық шығардым, яке жақсы музыкалық шығарма шығардым деп ойлайды, бірақ ол нәрсе. Бұл музыкаларды жаратып жатқан инсанларым даже әттеке сол музыка сауатына ие болмаған көпшілігі. Мәселен, ойлайды, бір аккорд алдым, мәселен, соны шерттім, мәселен, сол тур кезде соны жаза беремін мен деп ойлайды. Немесе бір 4 аккордпен болды музыка таяр деп ойлайды. Сол жазып жатқан музыкаларды айтады. Музыканың сырларын терең үйренбестен бұндай нәрселерге қол кеспейді. Енді сіз айтып отырсыз ғой, бұрынғыдан келе жатырған, бұрыннан келе жатырған қосықтарымыз бар, музыкаларымыз бар, өлмей мирасымыз болып келе жатырды да. Бүгінгі күнде сіз композиторларымыз да көп, қосықшыларымыз да көп, әттек шығып жатқан қосықтар да көп та. Енді қазіргі қосықтар мен бұрынғы қосықтарды салыстырсақ, қазіргі қосықтарымыз көп естілместен ұмытылып кетеді. Бұрынғы қосықтарымыз еліге дейін жасайды, ам елі де жасай береді. Парқы неде деп ойлайсыз? Мәселен, композитордан ба, шайыр ма, қосықшы жеткер алмай ма? Енді бұл нәрсені, мәселен, композиторлық бөлімін бітіруге, мәселен, жылда бір композиторлар бітіріп шығады, мысалы алатын болсақ, консерваторияда 10 композитор бітіріп болса, келешекте 10-ның әмесі композитор болмауы мүмкін. Соның ішінде бір 2-1 шығады композитор. Мәселен, өздерімізде де көп келіп жатқан, бітіріп келіп жатқан, бірақ солардың көпшілігі бұл тарауды дауам етіп өзінің педагогикалық несін оқығымен келіп шыққан алда сабақ беруі мүмкін, яки көпшілігі музыка жаза алмауы мүмкін. Бірақ енді бұрынғы дәуірді алатын болсақ, мәселен, көпшілігі мүллилікке ітібай береді. Мүллилігімізді, мәселен, өзі біздердің халқымызды, Орта Азия халқыларының, қарапат халқының лады бар. Мәселен, фригийский лад, халық ладлары бар, сонда мәселен, сол ладта жазса, көбірек өзіміздің мүлейлігімізге тартар еді. Сонымен қатар, бұл нәрсе бір қосықты шығару үшін, мәселен, өзінің алып қарайтын болсақ, композитор бұл жерде, шайыры, әмде қосықшы үшеуі терең байланыста болу керек. Мәселен, көпшілік жазады, шайырын танымайды. Мәселен, не мәнісінде жазады, ол бірімен сәубетте болу керек, нені жеткізіп беру керек.
Сол текстен келіп шыққан халды музыканың қандай бағытта баруы келіп шығады. Сонымен қатар соны атқарушыға жеткеріп беруі мені талап етеді. Сонымен композитор мен атқарушы терең байланыста болу керек, бір-бірімен істесу керек. Әр бір, мәселен, бір нотаны алғанмен до деп алса, ол до бола бермейді. Оны түрлі-түрлі мәселен етіп алуы мүмкін. Сондай-ақ сол образға кіріп жеткеріп берсе, мәселен, қосқышылары. Сонымен қатар, әр бір ырғақларды терең халыққа жеткізбесе, ол терең халықтың несіне жүрегін түріне орын алады. Сонымен қатар, әзір электрон музыкада біздер әзір көп көрватпыз, панограмманы жаны, көп неп бетті. Тәттегі дауысы жоқ қосқышыларым. Қосқышы болып кетті. Қосқышы көріп бетті, ансат болып кетті. Хақиқи өзінің дауысына сеніп, жанына хавасы айтатының қосқышыларымын қатты құрмет етемін. Сонда қосқышыларымыз көбейуін тілеп қалам. Жәмел, енді осы жерде біздің телетамаша көлерімізге сіздің жазған шығармаңыздан бір жалы қосықты ұнам етсе қалай көресіз? Қайсы қосықты тәрліп келгенсіз? Қарпастанға қызмет көрсеткен артист, Дәрібай Қожамбергенпен біргелікте, сонымен жігітлеріміз бар. Жаңалығы квартет, сені жойтаман. Қалбай Наурызы деп сөзіне жазылған шығарма. Бұл вокал жанрында ең бірінші шығармаларының бірі болып есепланады. Бұл өзінің махаббатына жетсе алмаған, өзінің махаббатын жойтып, үзіліп атырған бір жігіттің образын суретлеп береді. Сені жойтаман ат. Демек, қазір ұсы қосықты тыңлаймыз. Мархамат, тамашалаймыз. Thank you.
Әйле маған рәхім шапағат, сап ұшқына болып қалем қат, шалынлатып шандыр қайтадан. Кешлеріңде кетуден талып, қиялымда ұзатып салып, бос бұрам боп тек шалғыз қалып, мұхаббатым сені жойтаман. Muhabbatım seni şoytaman. Mine azizler, Darbay Hojanbergen atkaruundagı romansı tıngladık. Elbette bul romansın kompozitori Jamil Çarşim. Jamil, ısı müzikanı jazgan waktınızda, romansı jazgan waktınızda, bul da özüňiziň içki dünýäňizden kelip çykan halda jazgan şaýarsyz. Көпшілік композитор мен ойлаймын, өзінің ішкі дүниесінен келіп шығады музыкасы. Хаттегі психологлар айтады, композитордың жазған музыкасына қарап, оның характерін білуге болады деп. Қандай музыкадан, мәселен, жазғаны? Енді студенттік дәуірімізде жаздық бұл музыканы. Сені жойтаманды бірінші негізі атқарушысы, сол Қарпастанға қызмет көрсеткен, әмде Өзбекстанға қызмет көрсеткен артист Жеңісбек Пиязов болды. Жатақханада сондай бір комната мен жалғас Жемратов бар, Жеңіс бар, мен үшеуміз бір комната жатып. Сол айтты, Жеңіс саған бір музыка жазып берейін деп, қосып жазып берейін. Сол сен соны атқарып шық. Мұхаббат ақында болады деді. Сол жаздық, өзі Қалбай Наурызов текстіне бұл музыка жазылды. Өзі Қалбай Наурызов бұл өзіміздің бір ағамыз, жақын ағамыз. Әмде сол текстін баста беріп қойды. Сол текстен ұлғанланып, сөйтіп жаздым, сол қатты мәнілі текстерімен өзіме жүді жақын алдым сол тексті. Әмде сол текстен ұлғанланып, музыка демек трагический характері, қайғылыры не болады. Сонда қандай инструментін қосам, құрып фортепианың өзін, сол образды ашып бере алмағандай түйілді өзіме. Әмде скрипканы, көп композиторлар лирикалық образлығы скрипкілерді пайдаланады, тарлы аспаптар группасын пайдаланады. Менде сол скриппені виолончельді, сол фортепианымен біргелікте жоғары сипатында алдық. Әмде бірінші бұл бөлім шығарма үш бөлімнен тұрады. Соған өзімді сол жігіттің орнына қойып, не сол образға өзімді кіргізіп, сонда келді сол музыка. Қанша уақыт кетті бұл жазуға? Енді өзі әр музыка әр түрлі уақыт. Мәселен, бір ай кетуі мүмкін, бір күн кетуі мүмкін, бір апта кетуі мүмкін, әр түрлі әр сапар. Мәселен, сол музыканы жазуда мен өзіме тек фортепиано партиясын жазудың өзі бір күн уақытым кетті. Сонымен қатар сол фортепиано партиясын қанатланбаған себебі кейіншілік скрипкаменен виолончельден қостым. Ұлыма алғанда бір аптадай уақытым кетті сол осы үшін. Жәмел, келешекте ережелеріңіз, алға қойған мақсаттарыңыз хақында сөйлессек. Енді келешекте бір қаласаң ережелері көп еді. Мен әрбір композитордың арманы деп ойлаймын, бір енді музыканың ең құрамалы жанрлардан бірі, яғни опера, балет, жанрларына да қол ұрсақ. Менің құда қаласа ниетім бар, енді либретто жаздырып жатырмыз, құда қаласа енді жақын арада бір балет жанрына қол ұрамын. Мюзикл жанрына бір, яғни бұл мюзикл жанр заманауи тілмен айтқанда эстрадалық опера. Міне сондай бір операны жаратса, құда қаласа бір сол жанрды бір Қарапастанға алып келсе деген ниетіміз бар. Сонымен қатар міне жаңа атқарған қосымыздың атқарған Дәрібай Хожанбергеновпен біргелікте және бір шығарма, яғни бір қосқы үстінде бір жұмыс істеп жатырмыз. Енді құда қаласа бұл қосықтан жақында шығарып бір үлкен клипке алып ниетіміз бар. Жәмел, әлбетте сіздің ниетлеріңіздің әмелге асуына біздер тілектес боламыз. Сіздің дөрілтушілеріңізге бәлен-бәлен паруазлар тілейміз. Енді сіздің атқаруыңызда және бір музыка естісек. Қандай музыканы тайлап келгенсіз? Және бір музыка тайлап келгеніміз «Ноктюрн» деп аталады. Бұл да аралас квартет үшін арналған. Бұл да «Ноктюрн» өзі сай бойында, бір кешке уақыт сай бойында, су бойында емес, бір адамдарды тыныштандырып,
әзеттерді естіп отыратын бір лирикалық шығарма есіпланады. Мен сол жанрда бір музыка жазып келгенсің, актерлі, соны естіп. Рахмет, олай болса, Жәмелден ажайып музыка тыңдаймыз. Жәмел, әжәйіп музыканың үшін сізге рахмет айтамыз. Сізде сондай мүмкіндік бар. Бүгінгі тамаша көрерменге өзіңіздің тілектеріңізді білдірсеңіз. Рахмет айтамын. Тамаша көрерменге тілегіміз денсаулықтары бекем болсын. Әмеше жүзінен күлкі айырмасын. Сол елімізде тыныштық болсын, амандық болсын, суымыз мол болсын. Рахмет, тілеклеріңіз үшін. Әлбетте, Жәмел, қымбатлы уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға мейман болғаныңыз үшін сізге дүретушілік жәмәтіміз атынан рахмет айтамыз. Халқымыздың атын дүнияға таныта беруіңізге тілеклесіп білдіреміз. Дүретуші жұмысларыңызда табыстар тілейміз. Құрметті достар, көрсетуіміз үшін ажыратылған уақыт өз жұмағына жетті. Демек, бәршеміз еліміздің рауажлануы үшін мүнәсіп үлесімізді қосайық. Бұл жолда әр біріңізге табыслар тілейміз. Бүгінгі күніңіз мазмұнлы һәм кеулі өтсін. Әр біріңіздің шаңырақларыңызға амалық, өздеріңізге сау-саламатлық тілейміз. Жақын инсанларыңыздың мехір, мұхабаты ешбіріңізді тәрк етпесін. Осының менен бүгінгі көрсетуімізді жұмақлаймыз. Келесі эфирде және дидар көріскенше, сау-саламат болыңыз. Аман болыңыз, әзіздер.